Үш ай бойы Астана тұрғындары мен қонақтарын қуантып келген Экспо 2017 көрмесінің бүгін шымылдығы жабылмақ. Әлем назарын өзіне аударған ауқымды іс-шараның қорытындысы ретінде күні кеше үздік павильондар марапатталды. Солардың қатарында оңтүстік Корея плазасы өзінің дизайнымен ерекшеленді. Қазір біздің түсіру тобымыз осы Корея павильонынан тікелей байланысқа шыққалы тұр. Мирлан, қайырлы күн. Сөз кезегі өзіңізде. Армысыз құрметті көрмен, рахмет, Әнуарбек. Я, біз қазір кеше үздік үштікке енген оңтүстік Корея павильонының алдында тұрмыз. Яғни дизайны жаңа және де көлемі аумағы 7 шаршы метрден асатын павильондар арасында өткен байқау қорытындысы бойынша дәл осы оңтүстік Корея павильоны үздік деп танылып, яғни үздік үштікке еніп қола медаль иемденді. Енді өздеріңіз білетіндей, біздің елімізде жалпы осы Корея Республикасының мәдениетіне, оның ішінде суб мәдениетіне қызықпайтын жастар кемде кем. Жалпы енді тақырыпты ашу жағына келетін болсақ, бұл павильонда үш зал қамтылған. Оның біріншісі, яғни осы оңтүстік Корея еліндегі балымалы қуат көздерінен құралған анимациялық деректі фильм десек те болады. Ол, яғни суретшінің қолынан туындаған, яғни жұмыстар. Екінші залда шағын жаңағы мультипликациялық туынды көрсетіледі, яғни бұл мультипликациялық туынды шағын театрландырған қойылыммен үйлесім тапқан. Оның тақырыбы бойынша жалпы күнделікті қолданатын бензиннен бас тартып, балмалы қуат көзіне басымдық беру туралы тақырып қамтылған. Және де осы тақырып негізінде қазақ жігіті мен кәріс қыздың арасындағы махаббат туралы да баяндалған. Ал үшінші залда әрбір келушіге уақытша әрине қолына планшет беріліп, сол планшет арқылы алдында тұрған интерактивті талдарға жақындап, өзінің балымалы балмалы қуат көздерінен тұратын станцияларды іске қосалар. Жалпы енді үш ай ішінде бұл павильон 500 мыңнан астам көрмеге келушіні қонақты қабылдаған. Бүгін сағат 4-те дәл сол 500 мыңыншы келуші бағалы сыйлықтармен марапат алатын болады. Енді толығырақ айтып өтсем, менің әртістерім Кореядан бөлек Ресей, Германия және де Қытай павильондарынан тікелей қосымға шығып, сол павильондар туралы баяндап, алдағы уақытта өзге де осы үздік танылған павильондар туралы тікелей қосымға шығатын боламын. Әзірге қолда бар ақпарат осы. Әнуарбек, сөз тізгіні өзіңізде. Ақпарыңа рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей байланыста Экспо алаңынан әріптесім Мирлан Алтынбек болған еді.